Шетелге арман қуып оқуға аттанып, енді міне табытпен оралған отандасымызбен қоштасуға жиналғандардың қарасы тым көп. Өрімдей жас жігітті соңғы сапарға шығарып салуға туған туыстары, дос-жарандары, тіпті бейтаныс адамдар да жиналған. Рәсім залында ине шаншар орын болмады. Максимнің жазықсыз ажал құшқаны мұндағы барша жұрттың қабырғасын қайыстырды. 20 жасында келместің кемесіне мінген жігітті білетіндер, оны арман асқақ, мақсаты биік еді деп еске алды. Мектепте тек қана 4-5-ке оқыған. Барлық мероприятияларға қатысып жүрді. Олимпиадаларға, научный конкурстарға бәріне қатысып жүрді. Өзінің бір несі болған ана. Ойы. Ол мектепті бітіргеннен кейін жақсы бітірді. Санкт-Петербургқа оқуға кеткен. Максимнің өмірі 3 сәуір күні Питерлік метрода қыршынынан қиылды. Сол күні Санкт-Петербург университетінің 3 курс студенті оқудан шығып үйіне қайтып бара жатқан. Тағдырдың кездейсоқтығымен ол вагонда жойқын жарылыс жасаған жанкештінің жанында тұрды. Соның кесірінен соққы толқынын бірінші болып алған көрінеді. Он стоял рядом. Ол қандығы ланкестің жанында тұрып, ең бірінші болып жарылыстың соққысын өз кеудесіне алды. Егер Максим соққыны өз денесіне алмаса, құрбандардың саны бұдан да көп болар еді. Біздің ұлымыз Ресейге білім қуып кетіп, өлім құшып оралды. Өте ауыр. Ұстаздары Максимнің болашағынан зор үміт күтіп еді. Ол осыдан 3 жыл бұрын Алматыдағы Достар мектеп-лицейін тек 5-тік бағаға бітірген. Кейін Санкт-Петербургтегі мемлекеттік экономикалық университетке өз қалауымен оқуға түскен. Арманы асқақ баланың адамгершілік қасиеті де зор еді деді достары. Енді бір мектепте оқыдық, жақсы білген мен оны. Шынымды айтсам. Өз тыныш бала болған, тыныш жүрген, бәрімен дос болған, жамандық болған жоқ, көрген жоқ мен. Бірінші кезекте Максимнің барлық туған туыстарына көңіл айтқым келеді. Бұл барлығымыз үшін орны толмас қайғылы қаза. Өйткені Максим өте ақ көңіл, мейірімді жан еді. Әрдайым айналасындағы адамдарға көмектесіп жүретін. Ауыр қайғыдан естерін жия алмаған ата-анасы Максимді дәл суреттегідей ақ жарқын, ақ көңіл күйінде еске сақтап қалуды өтінді. Терактың құрбаны болған отандасымызды Алматыдағы орталық бейітке жерледі.